Дәрігер, мен дәл қазір желді де, үлкен дәретті де ұстай алмаймын деген арызбен келген келіншектің оқиғасы. Ол есікті жай ғана ашып кірді. Бірақ оның жүзі бір қарағанда шаршағаны, ішіне көп нәрсені жасырып жүргені көрініп тұрды. Дәрігер, көмектесіңізші деді ол ақырын ғана. Гинеколог әйел мұндай дауысты бұрында талай естіген. Бұл жай ғана физикалық ауырсыну емес, бұл ұят пен қорқыныштың араласқан үні еді. Тыңдап тұрмын деді дәрігер сабырмен. Әйел көзін төмен түсірді. Мен ұстай алмай қалдым, не жел, не үлкен дәрет. Кабинет ішінде ауыр тыныштық орнады. Дәрігер бірден бірнеше диагнозды ойынан өткізді. Бірақ бір нәрсе анық еді, бұл қалыпты жағдай емес. Қашаннан бері? Деп сұрады ол. Бірнеше ай. Әйелдің дауысы дірілдеді. Алғашында мән бермедім, өтеді деп ойладым, ауырсыну бар ма? Иә, кейде, бірақ ең қорқыныштысы, мен өзімді ұстай алмаймын. Дәрігер басын изеді. Тексеру керек болады. Әйел үнсіз келісті. Тексеру ұзаққа созылмады. Бірақ нәтижесі дәрігердің өзі де ауыр күрсінді. Бұл жай ғана әлсіздік емес еді. Бұл анатомиялық зақым. Сізге бір сұрақ қоямын, деді дәрігер байыппен. Шындықты айтқаныңыз өте маңызды. Әйел үнсіз басын изеді. Сізде арт арқылы қатынас болған ба? Сол сәтте әйелдің көзіне жас толды. Ол жауап бермей-ақ бәрін айтып тұрғанда еді. Бірнеше секундтан кейін ол сыбырлап, «Иә», деді. Қанша уақыттан бері? 5 жыл. Дәрігердің қолындағы қалам сәл тоқтап қалды. Күйеуіңізбен бе? Әйел басын изеді. Ол соны қалады, басында қарсы болдым, бірақ кейін үйреніп кеттім деп ойладым. Ол жылап жіберді. Мен оны жоғалтып алам ба деп қорықтым. Кабинетте тағы да үнсіздік. Дәрігер жай ғана қарап отырды. Бұл жерде айқайда, кінәлау да көмектеспейтінін ол жақсы білетін. Сіздің ағзаңыз мұндайға арналмаған, деді ол ақырын. Сол себепті уақыт өте келе бұлшықеттер әлсіреп, зақымдану басталған. Әйел көзін жұмды. Бұл қайтымды ма? Дәрігер бір сәт ойланып қалды. Кейбір бөлігін қалпына келтіруге болады, бірақ толық емес. Сол сәтте әйелдің жүзі өзгеріп кетті. Мен енді ешқашан бұрынғыдай болмаймын ба? Жауап ауыр еді. Өкінішке қарай, иә. Әйел екі қолымен бетін жауып алды. Мен не істедім? Оның дауысы сынып кетті. Мен тек күйеуімді бақытты қылғым келді. Дәрігер сәл алға еңкейіп. Өзіңізді құрбан ету махаббат емес, деді. Бұл сөздер әйелдің жүрегіне тікелей жетті. Ол баяу қолын түсірді. Бірақ ол айтты, бұл қалыпты, бәрі солай істейді, деді. Дәрігер басын шайқады. Жоқ, бұл медициналық тұрғыда да дұрыс емес. Ағзаға зиян. Ал дінде де қолдау таппайтын әрекет. Әйел үнсіз қалды. Сонда мен өзімді бұздым ба? Сіз кінәлі емессіз, деді дәрігер. Бірақ бұл жағдайды тоқтату керек. Ол тоқтатпайды, деді әйел ақырын. Онда сіз шешім қабылдауыңыз керек. Бұл сөз ауыр тиді. Мен одан қорқам. Дәрігердің дауысы қатайыңқырады. Сіз өз денсаулығыңыздан да қорықпайсыз ба? Әйел үнсіз қалды. Сол үнсіздіктің ішінде 5 жылдық өмір жатты. 5 жыл бойы ол өз шекарасын бұзған. 5 жыл бойы жоқ деген сөзді жұтып келген. 5 жыл бойы өзін жоғалтқан. Мен оны жақсы көрем, деді ол соңғы рет. Дәрігер терең дем алды. Өзіңізді жақсы көрмей тұрып, басқа біреуді жақсы көру мүмкін емес. Бұл сөз бәрін өзгертті. Әйел алғаш рет басын көтерді. Көзінде қорқыныш әлі бар еді, бірақ оның ішінде бір кішкентай шешім пайда болғандай. Егер мен бас тартсам, ол кетіп қалса ше? Дәрігер жауап берді. Онда ол сізді ешқашан шын мәнінде жақсы көрмеген. Тағы да тыныштық. Бұл жолы тыныштық ауыр емес, ойландыратын еді. Мен ойланып көрем, деді әйел. Жоқ, деді дәрігер. Сіз шешім қабылдайсыз. Әйел дәрігерге қарады.
Сол сәтте оның көзінде әлсіздік емес бір тамшы батылдық пайда болды. Мен тоқтатам. Бұл сөз жай ғана шешім емес еді. Бұл өзін қайта табудың басы еді. Дәрігер жымиып, дұрыс шешім деді. Әйел орнынан тұрды. Есіктің тұтқасын ұстады. Бірақ шығар алдында тоқтап, дәрігер деді. Егер мен ертерек келсем бәрі басқаша болар ма еді? Дәрігер бір сәт ойланып, иә деді. Бірақ ең маңыздысы сіз бүгін келдіңіз. Әйел басын изеді. Сосын есікті ашып сыртқа шықты. Ол сол күйі кетіп бара жатты, бірақ бұл жолы бұрынғыдай емес. Бұл жолы ол өзін жоғалтып емес, өзін қайтарып бара жатты.